Сәлем достар, бүгін өте дәмді, керемет алмалы шарлотка дайындаймыз. Бізге керегі жұмыртқа, тұз және қант. Осы 3 сатты жақсылап біріккенше араластырамыз. Венчиктің көмегімен, болмаса миксермен. Жақсылап араласқаннан кейін біз күнбағыс майы мен қаймағымызды салып, тағы да барлығы біріккенше араластырамыз. Енді құрғақ заттарымызды бір-біріне қосып араластырамыз. Бізге керегі ұн, қамыр қопсытқыш, ванильді шекер және картоп крахмалы. Осы 4 затты жақсылап араластырып, жартысын массамызға салып, тағы да араластырамыз. Қалған жартысын салып, енді шарлотканың қамырын дайындаймыз. Алдын ала пешімізді 170 градусқа қыздырып қоямыз. Осылай венчиксіз, миксерсіз, қолмен осылай араластырсаңыздар болады. Бізде осындай әдемі тесто шықты, қою болмаса сұйық емес, орташа. Енді алмамызды, жуылған таза алмамызды осылай тазалап аламыз. Сіздер неғұрлым алманы көбірек қоссаңыздар, соғұрлым сіздердің пирогтарыңыз өте дәмді және сочный болады. Осылай жұқа етіп, жартылай етіп турайсыздар барлығын. Осы алманың барлығын қосасыздар. Менде 2 орташа алма. Енді кольцомыздың астына осындай фольга төсеп, жан жағын осылай бітеп қоямыз. Себебі біз құйған кезде пешке салғаннан кейін тестамыз сыртына ағып кетпес үшін. Енді қамырымызды құйып, менде кольцомның диаметрі 20 сантиметр. Енді туралған алмамыздың барлығын бір-біріне жақындатып осылай саламыз. Мен алманы көп қостым, сондықтан менің пирогым өте дәмді, керемет болып шықты. Гүл тәріздес қылып, барлығын осылай қойып шығамыз, алмаларымыздың барын. Міне біз барлығын қойып шықтық. Енді 170 градус пеште шамамен 40 минуттай пісіріп аламыз. Біздің шарлоткамыз пісіп шықты, достар. Енді ыстықтай кезінде осындай үстіне сахарный пудра сеуіп шығамыз. Бұл бізге әсемдік береді шарлоткамызға, сосын тәтті болады. Енді сіздерге ортасын кесіп көрсетейін. Өте жұмсақ, дәмді, иісі керемет шарлотка пісіп шықты бізде. Достар, міндетті түрде жасап көріңіздер. Міне видеодан қарап отырғандарыңыздай, алманы көп қосқаннан кейін біздің шарлоткамыз сондай сочный, әдемі, дәмді болып шықты. Егер сұрақтарыңыз болса, комментарий бөліміне қойсаңыздар болады. Сіздермен болған Ақбота Садыкова.